Елбасының қатысуымен өткен жалпыұлттық телекөпір кезінде Павлодарда қоспалы алюминий шығаратын жаңа өндіріс іске қосылды. Қазақстан мен Ресейдің бірлескен жобасы Павлодар арнайы экономикалық аймағында жүзеге асып отыр. Жоба құны 4,9 миллиард теңге. Кәсіпорын жылына 36 мың тонна қоспалы алюминий өндіреді. Келешекте өнімнің тең жартысын экспортқа шығару жоспары бар. Айта кетейік, жаңа өндірісте 80 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Осы шағын зауыттың алдында жанында тағы да бірталай предприятиялар ашылады. Алюминиевый профиль, алюминиевый диск міне шығардық, алюминийден шығаратын бүкіл нәрселер шығарылады. Болашақта Павлодар арнайы экономикалық аймағында алюмосиликатта микросфералар өндірісі іске қосылады. Келесі жылы мұнай қалдықтарын өңдейтін жобаны жүзеге асырамыз. Бұл көпсалалы өндіріс. Сонымен қатар экономикалық аймақта қуаттылығы 200 мың тонна болатын ферроқорытпа зауытын салу үшін келіссөздер жүріп жатыр. Бұған қоса қатты орынға арналған өндірісті қазандықтар шығарыла бастайды.